Құрметті отандастар, қадірлі қауым, бүгінгі жиынның мән-маңызы айрықша. Осыдан 30 жыл бұрын бүкіл халықтық референдумда Қазақстан Республикасының Конституциясы қабылданды. Бұл егемен еліміз үшін тарихи сәт болды. Баршаңызға құтты болсын деймін. Шын мәнінде ата заңнан биік ештеңе жоқ. Себебі Конституция мемлекетіміздің мызғымас тұғыры, тәуелсіздігіміздің айнымас темір қазығы. Қазақ ұлы дала заңына бас иген, ар ұяттан аттамаған халық. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз Тәукенің жеті жарғысы, нағыз дала заңының жарқын үлгілері. Осы дәстүр ешқашан үзілген емес. Жұртымыз дала заңынан қазіргі ата заңына дейін тарихи жолдан өтті. Өткен ғасырдың басында қазақ зиялылары бұл іске елеулі үлес қосты. Кеңес заманында еліміздің құқықтық іргетасы қаланды. Білікті заңгерлер шоғыры пайда болды. 1993 жылы егемен Қазақстанның алғашқы ата заңы бекітілді. Мемлекетіміздің конституциялық құрылымы айқындалды. Бірақ көп ұзамай жаңа тарихи ахуалға сай келетін жаңа конституция қабылдау қажет болды. Осыған орай арнайы кеңес құрылды. Оған бір топ белгілі отандық заңгер мүше болып белсенді жұмыс жүргізді. Шетелден шақырылған сарапшылар да осы маңызды іске атсалысты. Ата заңымыздың жобасын талқылауға миллиондаған азамат қатысты. Мыңдаған ұсыныс келіп түсті. Конституция туралы айтқанда, тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың табанды еңбегіне әділ баға беру қажет. Ол Конституция қабылданған кезде мемлекет басшысы ретінде шешуші рөл атқарды. Осылайша 1995 жылы 30 тамызда тәуелсіздік төлқұжаты, яғни Конституция қабылданды. Еліміздің басты заңына біз ортақ тарихи тағдыр біріктірген Қазақстан халқы деген сөздер жазылды. Конституциямыз тәуелсіздігімізді нығайтуға зор ықпалын тигізді. Еліміздің одан әрі дамуына даңғыл жол ашты. Қазақстан дербес мемлекет ретінде әлем қауымдастығының белді мүшесі атанды. Әрине, уақыт бір орында тұрмайды. 30 жылда түрлі себепке байланысты ата заңға 6 рет түзету енгізілді. Бірақ ең басты конституциялық өзгеріс осыдан 3 жыл бұрын жасалды деп айтсақ, орынды болар. Конституциялық реформаның арқасында еліміздің саяси құқықтық жүйесі түбегейлі жаңа сипатқа ие болды. Сол кезде Конституцияға түзетулерді парламент арқылы өткізу керек деген ұсыныс кеңінен айтылды. Бірақ күрделі болса да басқа жолды таңдау жөнінде шешім қабылданды. Ел болашағына тікелей әсер ететін аса маңызды шешімдерді тек қана референдум арқылы қабылдау қажет деген ұстанымды міндетті түрде сақтау керек деп ұйғардым. Елімізде республикалық референдум туралы заң ширек ғасыр бұрын қабылданды. Бірақ осы кезге дейін бір қатар себеппен бүкіл халық өзекті мәселелер бойынша дауыс бермеді. Ал азаматтарымыз ел тағдырына қатысты әр мәселеге өз ой пікірін, көзқарасын ашық білдіргісі келді. Қоғамымызда дәл осындай сұраныс болды. Сондықтан референдум өткізу туралы бастамаға барша халық бір ауыздан қолдау көрсетті. Жұртымыз Конституцияға енгізілген түзетулерді зор құлшыныспен жақтап дауыс берді. Мемлекеттік биліктің бірден бір бастауы халық деген Конституция бабы нақты жүзеге асырылды. Бұл қоғамымыздағы саяси үрдіске зор серпін берді. Енді еліміздегі барлық маңызды шешімдерді бір ел болып талқылап бірге қабылдайтын болдық. Былтыр атом электр станциясын салуға қатысты өткен референдум соның айқын дәлелі. По сути, реформа 2022 года
стала самой содержательной в истории конституционного строительства в Казахстане. Идея такой реформы была подсказана крайне сложной политической ситуацией в тот период времени. Высказывались многочисленные предложения выйти на референдум с проектом новой Конституции, не ограничивать себя поправками в основной закон. Эти предложения не были лишены смысла, юридически выглядели вполне обоснованными, а в политическом плане достаточно привлекательными с точки зрения популяризации власти. Однако мною было принято решение осуществить реформу Конституции 1995 года, а ее смысловую основу оставить в силе. Это было сделано для демонстрации нашей неизменной приверженности основополагающим положениям Конституции в интересах высших ценностей нашего государства, единства народа, обеспечения его спокойной и благополучной жизни, а также внутриполитической ситуации. Благодаря этому решению мы празднуем 30-летие Конституции. Тем не менее, положения Конституции, которые уже не соответствовали новым политическим реалиям и новым задачам всесторонней модернизации общества, были поставлены на утрату в ходе референдума. Сондықтан, нақты реформаның нәтижесінде Конституция баптарының 3-тен 1-і жаңартылды. Бұл конституциялық реформа ауқымның айқын көрсеткіші. Көп жылдан бері қоғамның көкейінде жүрген әділдік, ашықтық, есептілік, жауапкершілік қағидаттары ата заңда көрініс тапты. Азаматтардың Конституцияға сенімі нығая түсті. Референдум өткізудегі басты мақсат осы болды. Сондай-ақ еліміздің саяси жүйесінде күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет қағидаты орнақты. Бұл билікте өзара тиімді байланыс пен тепе-теңдікті сақтауға мүмкіндік берді. Президенттің 7 жылға бір рет қана сайлануы ел тарихындағы аса маңызды саяси құқықтық бетбұрыс деп айтуға толық негіз бар. Себебі мұндай жағдай Қазақстанда бұрын соңды болған емес. Осылайша елімізде биліктің бірегей үлгісі пайда болды. Яғни мемлекеттік басқару жүйесі жаңа қағидаға сай жұмыс істей бастады. Сол арқылы мемлекеттегі саяси үдерістер әлде қайда түсінікті, болжамды, айқын бола түсті. Нақты айтқанда, президенттің жақын туыстарына билік жүйесінде лауазымды қызмет атқаруға тыйым салынды. Биліктегі отбасылыққа тосқауыл қойылды. Бұл да өте қажетті қадам болды. Халықтың осы шешімі аса маңызды саяси құқықтық жаңашылдық, әлемде баламасы жоқ конституциялық инновация. С 2019 года мы поэтапно реализовали несколько пакетов политических реформ, последовательно модернизировали политическую систему. Многие из присутствующих в этом зале были участниками этих крупных преобразований. Откровенно говоря, мы столкнулись со скепсисом со стороны определенной части политических кругов и даже с неприятием инициатив, направленных на обновление нашего общества. Сегодня мы убеждаемся в правильности нашего стратегического выбора, который ведет нас по пути прогресса к цивилизованному обществу. Референдум 2022 года зафиксировал беспрецедентный уровень консолидации нации вокруг поставленных перед нашим государством стратегических задач. Всеобщая поддержка гражданами предложенного им нового политического курса усилила его необратимость. В течение очень короткого по историческим меркам времени общество пережило фундаментальную эволюцию в сторону политической зрелости и гражданской ответственности. Развернуть вспять начатый процесс строительства справедливого Казахстана уже никто не сможет. Вернуться в прошлое не позволят прежде всего молодые граждане нашей страны. Образованное поколение молодых людей устремлено в будущее. Они хотят видеть Казахстан цивилизованным государством, идущим в ногу с требованием новой эпохи. Түптеп келгенде, конституциялық реформа саяси жаңғыру үдерісіне зор серпін берді. Парламенттің рөлі артты, үкіметтің жауапкершілігі күшейді. Орталық және жергілікті атқарушы биліктің құзыреті қайта бөлінді. Жаңа талапқа сәйкес президент, сенат,
мәжіліс және мәслихаттар сайлауы өтті. Өкілді билікке әртүрлі көзқарастағы саяси күштер мен азаматтар келді. Түрлі саяси партиялар парламенттен орын алды. Аралас сайлау жүйесі тәуелсіз үміткерлерге жол ашты. Барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының 90% бір мандатты округтен сайланды. 4 жылдың ішінде барлық ауыл әкімдері жаңа ережеге сәйкес сайланды. Олардың көбі бұрын мемлекеттік қызметте жұмыс істемеген азаматтар. Осылайша билікке жаңа буын өкілдері келіп жатыр. Биылдан бастап аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерін халық тікелей сайлайтын болды. Бұл орталық Азия аймағында бұрын соңды болмаған тәжірибе. Елімізде халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы орныға түсті. Азаматтарымыз ел өміріне қажетті шешімдерді қабылдау үдерісіне белсене қатысатын болды. Әсіресе реформаларды жүзеге асыру ісінде билік пен қоғамның мүддесі бір екені анық байқалды. Елдегі өзгерістер ең алдымен халықтың игілігі, ұрпақтың болашағы үшін жасалып жатыр. Мен бүгінгі мерейлі сәтте осы тарихи қадамды жасауға үлес қосқан барша азаматқа алғыс айтамын. Біздің қазіргі конституциямыз өркениетті болашаққа жол ашатын халқымыздың игілігіне қызмет ететін ата заң. Біз бір ел болып қолға алған реформалар конституциямыздың жасампаз рухын күшейте түсті. Бұл кезең еліміздің тарихында түбегейлі жаңғыру кезеңі болып қалары анық. Ата заңымызда Қазақстанның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары деп жазылған. Бұл әрдайым мүлтіксіз орындалуға тиіс қағида. Осыған орай нақты реформа жасалды. Еліміздегі заң үстемдігін қамтамасыз ететін аса маңызды институт конституциялық сот құрылды. Енді азаматтар қандай да бір заң өз құқығы мен бостандығына нұқсан келтіреді деп санаса, конституциялық сотқа жүгіне алады. 2,5 жыл ішінде бұл органның қарауына 11 мыңнан астам өтініш келіп түсті. Это свидетельствует о высоком доверии граждан к введенному институту конституционного контроля. Целый ряд неконституционных норм был выведен из правовой системы. Теперь решения и правовые позиции Конституционного суда составляют основу нового правоприменения, соответствующего духу справедливости. С введением административного процедурно-процессуального кодекса кардинально изменились подходы к регулированию публично-правовых отношений граждан с государством. Благодаря инновационным новеллам кодекса традиционная линия судов на защиту исключительно государственных интересов претерпела положительную эволюцию. Решения судов стали менее субъективными, более справедливыми. Нынешняя статистика показывает, что граждане и предприниматели выигрывают до 60% дел против государственных органов. Проведенные реформы существенно повысили доверие к судебной системе, сделали процесс отбора и назначения судей более справедливым и прозрачным, усилили независимость судей. Было усовершенствовано судебное администрирование. Началась полноценная оцифровка судопроизводства. Ранее от граждан поступали многочисленные жалобы на отсутствие возможности обжаловать дела. Поэтому важным шагом модернизации судебной системы Казахстана стало создание кассационных судов и введение с 1 июля 2025 года так называемой сплошной кассации. В результате конституционной реформы усилены надзорные полномочия органов прокуратуры. Конституционный статус получил Институт уполномоченного по правам человека с открытием представительств во всех регионах. Теперь его независимость и иммунитет гарантированы основным законом. Кроме того, омбудсмен наряду с генеральным прокурором наделен правом обращения в Конституционный суд. Заң үстемдігін қамтамасыз ету біздің стратегиямыздың ең маңызды қағидасы. Бұл өркениетті және озық қоғамның басты өлшемі. Қоғамымызда заң мен тәртіп сақталмаса, ешқандай жетістік пен ілгерілеу болмайды. Бұл анық нәрсе. Заңды сыйлайтын ел қашанда берекелі болады. Сондықтан мен әр сөзімде
заң мен тәртіптің маңызын ерекше атап өтіп жүрмін. Басқаша айтқанда, бұл бізге дәстүрлі болмысымызды өзгерту қажет деген сөз. Бауыржан Момышұлының тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды деген сөзі қазіргі таңда аса өзекті. Сондықтан заңды қасақана бұзатын азаматтарға қоғамдық тәртіпке және тұрақтылыққа кері әсер ететін әрекеттерге міндетті түрде құқықтық баға беріледі. Мектеп қабырғасында, жоғары оқу орындарында құқықтық тәрбие жұмысын күшейту қажет. Балаларға заңдарды қарапайым тілмен түсіндірген абзал. Бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желі арқылы тиісті жұмыс жүргізілу керек. Жастардың құқықтық санасына отбасындағы тәрбиеде зор ықпал етеді. Мұны ешқашан ұмытпауымыз керек. Ата-ана, мектеп және мемлекет күш жұмылдырып, бала тәрбиесіне баса мән бергені жөн. Сонда ғана заңға бағынатын, өзінің де, өзгенің де құқығына құрметпен қарайтын ұрпақ тәрбиелейміз. Заң мен тәртіп әділетті Қазақстанды құрудың басты алғышарты. Жалпы айтқанда, біз мемлекеттік саясатта терең өзгеріс жасадық. Конституциялық реформа осы ауқымды жұмыстың берік құқықтық арқау болды. Сол арқылы саясатта, экономикада, әлеуметтік салада, сот жүйесінде әділетті мемлекет қағидатын жүзеге асыруға жол ашылды. Конституцияда жер және барлық табиғи ресурстар халыққа тиесілі екені айқын көрсетілген. Осы қағидатты іс жүзінде орындау үшін маңызды шаралар қабылданды. Менің тапсырмаммен ұлттық қор балаларға бағдарламасы әзірленді. Қордың жыл сайынғы инвестициялық табысының жартысы балалардың арнайы есеп шотына жіберілетін болды. Былтырдан бері ұлттық қордан 1,5 миллиард доллардан астам қаржы бөлінді. Бұл жас ұрпақтың болашаққа нық сеніммен қарауына мүмкіндік беретін мемлекетіміздің өте маңызды шешімі. Все это реальные плоды обновленной Конституции. Теперь основной закон – это действительно полноценный, эффективный инструмент защиты прав и интересов граждан. Огромный правозащитный потенциал действующей Конституции реализуется путем принятия целого ряда важнейших законов и специальных планов. В прошлом году был принят закон по противодействию торговле людьми. Закон усилил гарантии недопустимости эксплуатации человека в каких бы то ни было формах. Вступил в силу закон, значительно ужесточивший наказание за домашнее насилие. Установлена уголовная ответственность за принуждение к вступлению в брак. Усилено наказание за похищение человека. Сонымен қатар, қылмыстық сот үдерісін ізгілендіру және оның тиімділігін арттыру үшін нақты қадамдар жасалды. Тиісті кодекстерге ауқымды түзетулер енгізілді. Конституцияның мерейлі белесіне орай рақымшылық туралы заң қабылданды. Себебі мемлекет қылмыспен күрес саясаты мен әлеуметтік әділдік мәселесіне келгенде адамгершілік құндылықтарын басты орынға қояды. Конституция әрдайым адам құқығының темір қазығы болуға тиіс. Бұл мемлекет саясатындағы бұлжымас қағида. Конституциямыз алдағы уақытта да халқымыздың жарқын болашағына жол ашатын ең басты құжат болып қала бермек. Основной закон нашей страны выступает зримым олицетворением нового общественного договора, нацеленного на укрепление общенациональной идентичности и продвижение идеологии, неуклонного соблюдения закона и ответственного гражданства. Верховенство права – это путь к справедливому обществу и благополучной жизни наших граждан. Верховенство права – это путь к справедливому обществу и благополучной жизни наших граждан. Поэтому, повторюсь, закон должны уважать и блюсти все без исключения граждане нашей страны. Сондықтан, тағы да қайталап айтам, еліміздің барлық азаматтары заңды құрметтеп сақтау керек. Юридическое сообщество Казахстана должно разъяснять нашим гражданам основные положения Конституции и убеждать их
в необходимости ответственного поведения в обществе в духе закона и порядка. Конституция Казахстана убедительно показывает всему миру зрелость нашей нации и ее устремленность в будущее. Неукоснительное следование букве и духу Конституции, формирование на этой основе высокой правовой культуры и нового качества нации – залог успеха нашей страны в новой исторической эпохе. Это должны понимать все граждане. В период нарастающей геополитической нестабильности и стремительного технологического развития модернизация законодательства приобретает особое значение. Тотальная цифровизация и искусственный интеллект порождают абсолютно новые смыслы и подходы к развитию государств и обществ. Во многих странах развернулись острые общественные дискуссии и парламентские дебаты о роли и месте человека, и даже о его выживаемости в новом постгуманистическом мире. Не меньше вопросов вызвало стремительное развитие биотехнологий, которые уже привели к серьезным правовым коллизиям и эрозии устоявшихся этических норм. Законодатели неизбежно столкнутся с задачей защиты суверенитета своих стран путем переформатирования системы международного права. Поэтому конституционализм никогда не будет стоять на месте. Он тесно сопряжен с процессом законотворчества, но уже в совершенно новых технологических, экономических и геополитических реалиях. Считаю, что этот вопрос должен находиться в фокусе постоянного внимания и всестороннего исследования всего квалифицированного юридического сообщества Казахстана. Ұлт заңы Конституциямыздың жасампаздық күші зор. Өйткені ата заңның әр бабында барша азаматтарымызға ортақ құндылықтар мен бір тұтас халқымыздың мақсат мүддесі бар. Конституциялық саяси экономикалық реформалардың халқымыздың орасан зор күш қуаты мен әлеуетінің, сондай-ақ білім, ғылым және мәдениет саласына салынған ауқымды инвестициялардың арқасында елімізде шын мәнінде жақсы өзгерістер жасалып жатыр. Жақсыны жақсы деп айту керек. Бұл да әділеттілік көрінісі. Оқушыларымыз бен студенттеріміз беделді халықаралық олимпиадаларда топ жарып жүр. Спортшыларымыз әлемдік сайыстарда жеңімпаз болып, еліміздің мерейін асыруда. Алдына нақты мақсат қойған азаматтарымыздың бәрі білім, ғылым, өнер, бизнес және басқа да көптеген салада табысқа жетуде. Қазақстан халықаралық қауымдастыққа ашық мемлекет. Бізде ғаламтор еркіндігі бар екенін ешкім жоққа шығара алмайды. Елімізде бірде-бір желінің негізгі арнасы жабылған жоқ. Барлық азаматтарға әлемдік жаңалықтардың көздеріне жол ашық. Біздің азаматтарымыз шетелге еркін барып тұрады. Ал жастарымыз өздері таңдаған университеттерде білім алуда, оларға ешқандай тосқауыл, кедергі жоқ. Осындай мемлекеттік саясат өз жалғасын табады. Көптеген елдің жастары бізді болашағы жарқын мемлекет ретінде таниды. Қазақстанға келгісі келеді, келіп те жатыр. Еліміздің мақсаты айқын, келешегі зор. Біз цифрландыру мен жасанды интеллектіні ел игілігіне қолданатын озық мемлекет боламыз деп, белсенді түрде жұмыс істеп жатырмыз. Қазір Қазақстанның барлық аймағында мыңдаған шақырым жол салынып жөнделуде. Әуежайлар мен көпірлер бой көтеріп, су нысандарының құрылысы басталып жатыр. Тұрғын үй, коммуналдық шаруашылығы және басқа да маңызды инфрақұрылым салынды. Жалпы үкіметке инфрақұрылымдық құрылыстың сапасына баса мән беру қажет деген қатаң нұсқау берілді. Бұл мәселе үкіметтің және құқық қорғау мекемелерінің бақылауында болады. Елімізде жыл сайын көптеген өндіріс орындары ашылатын болды. Әсіресе жоғары технология саласындағы кәсіпорындар іске қосылуда. Осылайша біз ұлттық экономикамыздың мықты индустриялық негізін қалап жатырмыз. Инвестиция тартып, бизнеске қолайлы жағдай жасап, аймақтарды қолдау үшін жүйелі жұмыс істелуде. Соның нәтижесінде биылғы 7 айдағы экономикалық өсім 6%-дан асты. Мұның бәрі
аяқ астынан пайда болған жоқ. Бұл қажырлы еңбектің және табанды түрде жасалған түбегейлі реформалардың нәтижесі. Жүйелі және үйлесімді жұмыспен берекелі бірліктің арқасында еліміз жаңа кезеңге қадам басты. Бір сөзбен айтқанда, Қазақстан біртіндеп дамудың даңғыл жолына түсіп келеді. Енді бос сөзге берілмей, жан-жақты өркендеуге бастайтын осы бағдарымыздан айнымай, тек қана алға ұмтылуымыз керек. Сонда біз озық ойлы ұлт болып, теңдессіз табысқа қол жеткіземіз, биік белестерді бағындырамыз. Біз бәріміз төл тарихымызға қазақтың қайта жаңғыру дәуірінің өкілі ретінде енуге тиіспіз. Себебі бәріміз бір дәуірде өмір сүреміз. Еліміздің болашағына бірге жауаптымыз. Біздің ұрпақ міндетті түрде үлкен жетістікке куә болып, табысқа жету керек. Балаларымыз бен немерелерімізге дамыған, өркениетті, құқықтық ел қалдыруымыз қажет. Бұл біздің тарихи борышымыз. Осы мақсатқа жету үшін біз қазір әділетті, таза, қауіпсіз әрі қуатты Қазақстанды құрып жатырмыз. Түптеп келгенде, бұл ұлттық идеология. Біздің басты міндетіміз озық ойлы, бәсекеге қабілетті ұлт болу, халықтың әл-ауқатын арттыру, елдегі тұрақтылықты сақтап, қоғамдық келісімді қамтамасыз ету. Сондықтан қазақ елінің қастерлі төл құжаты Конституциямыздың әр бабы мүлтіксіз орындалады. Бұл баршаға ортақ міндет. Бәріңізге мәлім, мен 8 қыркүйекте халыққа жолдауымды жариялаймын. Еліміздің экономикалық және әлеуметтік саясатындағы маңызды мақсат міндеттерді айқындаймын. Ардақты ағайын, Конституциямыздың 30 жылдығы еліміз үшін тарихи меже. Бүгін арамызда Конституциямыздың алғашқы жобаларын әзірлеуге қатысқан азаматтар отыр. Соңғы конституциялық реформаны жүзеге асыруға белсене атсалысқан бұрынғы депутаттар мен белгілі ғалымдар бар. Бәріңізге зор ризашылығымды білдіремін. Мен Конституцияның 30 жылдығына орай мемлекеттік наградымен, соның ішінде мерекелік медальдар бар бір топ азаматты марапаттау туралы шешім қабылдады. Баршаңызға амандық, табыс тілеймін. Конституциямыздың айбыны асқақ болсын. Қазақстан Республикасы жасасын. Да здравствует Республика Казахстан.